Аскона — ТМ-дағы ортопедиялық матрастар мен ұйықтауға арналған тауарлар шығаратын ең ірі өндіруші. Жақсы ұйықтау денсаулықтың кепілі екенін білеміз. Біз күніне 9000-ға дейін матрас шығарамыз. Каспи Жұма тауарларымызды қол жетімді етіп, клиенттеріміздің мүмкіндіктерін кеңейтеді. Біздің әшекейлеріміз Алматыда қазақ дәстүрінің байлығын көрсететін бірегей авторлық дизайн бойынша жасалады. Каспи Жұманың арқасында көптеген сатып алушы өнімдерімізді ала алады, ал оларға деген сұраныс 5 есе артады. 3 күннің ішінде біз бір айлық сату жоспарын орындап тастаймыз. Каспи Жұма болатын күндер алдын ала хабарланады. Сондықтан бізде қоймадағы қорларды көбейтіп, әр клиентке жылдам жеткізуді қамтамасыз етуге мүмкіндік бар. Біз клиенттерге тиімді ұсыныстар, жеңілдік пен бонус туралы алдын ала хабарлаймыз. Бұл бізге 150 жиынтыққа дейін жеткізуге көмектеседі. Ал артық төлемсіз 24 айға бөліп төлеу әшекейлерді бұрынғыдан да қолжетімді етеді. Каспи Жұма — бұл 3 күндік рекорд. Бұл серіктестер мен клиенттер үшін барынша көп пайда.